армысыздар ма? Эфирде апталық сараптамалық шарайына бағдарламасы аптаның айшықты деген ақпарларымен мен Ажар Момбек. Алдымен аптаның айшықты деген ақпарларына шолу жасасақ. Облыстың 2016-2018 жылдарға арналған бюджеті нақтыланды. Кейбір коммуналдық қызмет бағасы 100%-ға дейін өскен. Жыл басынан бер 35 адам суға кеткен. Сайрамдық шаруалар айдың күннің аманда техникаларынан айырылып қалды. Облыста жоғары дәрежелі 150 дәрігер жетіспейді. Түркістаннан бастау алған Арсалдың ынтымақ қоғамдық форумы Төлеби ауданында жалғасты. Салт-дәстүрмен діни ахуалды сөз еткен жиынға ардагерлер, жастар мен зиялы қауым өкілдері бас қосты. Бұл жолғы жиын бұрынғыдан өзгерек, қозғалған тақырыпта ерек. Салт-дәстүрді насихаттаудағы зиялылар, ардагерлер мен жастардың рөлі қай деңгейде? Жаңа қоғамда салт-дәстүрді насихаттауға не кемшін? Той мәдениеті қашан көтеріледі? Дарақылық жарға жықпайды ма? Тақырып аясында тұшымды баяндама жасаған өңір басшысы Астатөк той жасау дарақылық деді. Мысалға алсақ, қазіргі таңда той өткізу жақын туғандармен қуанышты бөлісу емес, жарысқа айналып бара жатқанға ұқсайды. Басқа біреудің тойынан озып кетсем деген ниет қуаныш емес, керісінше бәсекеге айналып бара жатқан сияқты. Жағдайы бар адам аста тоқ той жасап отырғанда сол тойға келіп отырған жағдайы орташа адамның көңілі күйіп қандай болмақ? Ысырапшылдықтан айырылып, оның орнына отау құрын құрып жатқан жастарымызға көмек көрсетуіміз қажет. Қазіргі тойда салт-дәстүр қаншалықты сақталған? Келіннің ибалылығы, инабатты ене, құда жекжаттың жарасымдылығы сарқылып барады. Асабамен тойға қызмет көрсететін орталықтардың қызметін мінеген облыстық ардагерлердің төрағасы ашы шындықты ашып айтты. Той өткізудің сәнін кіргізгенімізбен мәнін дұрыстай алдық па деген сұрақ туындайды. Тойдан көбінесе демалып емес, сарсылап отырып, шаршап қайтамыз. Бұған не себеп? Той өткізуден мәдениеттен гөрі кейбір жағдайда мәдениетсіздік көрініс табатын жасырын емес. Ең бірінші сорақылық тойға кешігіп келетініміз. Есіл уақыт босқа зая кетіп жатады. Той өз уақытысынан 1,5-2 сағат кейде 2,5 сағатқа дейін кеш басталады. Оның үстіне даңғаза музыканың құлақ жарардай қатты қойылуы, абыз қарияларымыз бен ақжаулықты дана аналарымыздың орнына жасанды бейнелердегі әртістердің бата беруі ұлтымыздың салт-дәстүріне жатқылық деп санаймыз. Салт-дәстүрге неге самарқау қараймыз? Тіпті ескіректі білмейтін қариялардың жоқтығы қынжылтады. Оны насихаттауда бұқаралық ақпарат құралдарының рөлі маңызды. Керек болатын болса, молда келгенше адам үзіліп кетсе, соның көзін жабуды деп білмейтін адамдар бар. Сондықтан біз көбінде осы аға буынды автор ретінде көбірек тартсақ па деген ойымыз бар, және өздеріңізден өтінішіміз бар. Атсалысып тұрсаңыздар. Форум тақырыбы көкейіндегіні дөп басты. Жиыннан ой қорытқан көпшіліктің пікірі бұл. Жиындағы қойылған күн тәртібіндегі мәселенің соншалықты актуалдылығы, соншалықты оның маңыздылығы, оның біздің барлық осы облыстың әрбір халқының, қарияларының, ардагерлерінің санасы биік азаматтардың бәрін ойландыратынына үлкен мәселелерді қозғағанына біз өзіміз ішімізден қуандық. Көкейде дөп басып отыр. Енді біз бет тұрып жатқан сияқтымыз. Осы мен бұрыннан айтыстарда айтып жүрген нәрсем, бұрыннан көтеріп жатқан нәрсем, баяғыда бір жыларман қыпты өлең жазғанмын жаңағы. Арыстан баптың түбінде сүйегімізге мін болдау, арақтан өлу армансыз деп. Ол деген арақ мұнда жерде көп нәрсе айтылмай тұр осы жерде. Шынында да біз басқа облыстармен салыстырғанда ең тәрбиелі облыс деп айтып жатыр. Бірақ сол тәрбиелі облыстың ішінен тағы да тәрбиені одан әрі шыңдау керек. Оған жастар мен қарттардың тікелей қарым-қатынасын нығайту керек деген нәрсе өте маңызды деп ойлаймын. Жалпы өзіме сол тұстары қатты ұнады. Ендігі мәселе форумда айтылған түйдек ой мен тұшымды пікір айтылған жерде қалып кетпесе. Алқалы жиын соңы облыс әкімдігі ауыз бекіткен жамағатқа ауызашар берумен жалғасты. Ажар Момбек, Руслан Насиров, Нар Ньюс. Облыста жоғары дәрежелі 150 дәрігер жетіспейді. Сондай-ақ олардың жалақылары да көңіл көншітпейді. Білікті кадр даярлау бүгінгінің басты проблемасы. Бұл туралы облыстың бас дәрігері Сейтжамал Пәкеев мәлімдеді.
Еліміз еңсесін тіктеп, етек жиңын жиған тұста қалық денсаулығы мұқтап қолға алында ел экономикасының жаңаруына байланысы жабылған медициналық мекемелері қайта қалпына келтірілді. Тәуелсіздік алған 25 жылда облыста 347 жаңа медицина нысандары салынды. Денсаулық сақтау бюджеті 1850 есеге артты. Нәтижесінде облыста бірнеше ірі медициналық орталықтар іске қосылып, халық денсаулығын жақсартуға қатысты мемлекеттік бағдарламалар қабылданды. Не остаются в стороне и наши бизнесмены, которые помогают областному центру. На ежегодной основе в медицинской организации проводятся большие капитальные и текущие ремонты. Количество врачей, если в 1991 году было 5136, то на сегодняшний день они составляют 7303 врача у нас в области обеспеченности. Кадрлар тапшылығы 2 есе, ауылды жерлерде 2,5 есеге төмендеген десе де бұл сала білікті кадрға зәру. Сондай-ақ жыл басынан бері 26 сәби 8 ана өлім тіркелген. Өзекті болған бұл статистиканы облыстың бас дәрігері жасыра алмайтындығын айтты. Былтырғымен салыстырғанда бала өлімі былтырда 80 болса, бізде қазір бүгінгі таңда 6 айдың ішінде былтырғымен салыстырғанда 26 балаға аз болып тұр. Біз оны да күнделікті мониторинг етіп тұрған жағдайда. Жаңа айтып кеттім ғой, біз апта сайын облыс әкіміне мен өзім кіріп сондай сұхбатты беріп отырмын. Бұл жерде көптері ойлайды, но управление здравоохранения, бас дәрігерлер скрывают там материнскую, детскую смертность. Ее невозможно скрыть. Облыстың бас дәрігері бұл көрсеткішке өз әріптестерін кінәлаудан аулақ. Бұны ауыл әйелдердің салғырттығымен байланыстырады. Сарыағаш ауданында тіркелген екі бірдей ана мен бала өліміне де ақ халаттылар кінәлі емес. Баланы босанар алдында ананың жатырында зиянды вирустың пайда болғаны анықталған. Нәтижесінде дәрігерлер ана мен баланы құтқарып қала алмаған. Кінәлі кім? Дәрігер ме әлде ана ма? Бізде мұндай жағдайларға ет үйренген. Әйтсе де жабулы қазанды жабулы күйінде қалдыру әдетке айналып барады. Ал мамандар көз қысты бармақ басының әрекетін жасап өздерін ақтап алудан танбай келеді. Дәл бүгінгі жиындағыдай. Жүктілікті өзген кедейін аяқ қолында тромбтар пайда болып, поль органы жаңағы недостаточно присоединяться етіп, антифосфорлық бетіне синдромын қайтыс болып отырған жаңағы жағдай. Айта кетейік, брифинг барысында бас дәрігер мемлекеттік тілде терең сөйлей алмайтынына кешірім сұрап, жиынды ресми тілде өткізді. Енді мынау қазақшаға уже бір жылда сіздер мені үйреттіңіздер. Сіздерге рахмет. Баяндаманы орысша айтуға рұқсат берсеңіздер. Мемлекеттік тілде сөйлей алмаған басшыларға көз үйренген. Бас дәрігер тағы бір жылын қазақ тілін үйренуге жұмсаса, келесі брифингті мемлекеттік тілде береді деген бізде сенім бар. Бағдарламамызды сайрамдық шаруалардың базынасымен жалғастырсақ, сайрамдық шаруалар айдың күннің аманда техникаларынан айырылып қалды. Дәлірек айтсақ, құқық қорғау органдарының қызметкерлері ешқандай ескертусіз техникаларды айыппұл тұрағына алып кеткен. Себебін сұраған диқаншыларға ешкім мардымды жауап та бермеген, тіпті өздерін таныстырмаған да. Осылай деп ашынған Қарағалық аудандық прокуратурадан көмек сұрап барды. Күннің ыстығымен ауыздарының берге екендігіне қарамастан 30-ға жоқ шаруа аудандық прокуратураның алдында жүр. Бәрінің діттегені біреу, көкейлерін кернеген сауалға жауап алу. Олар құқық қорғау органдар қызметкерлерінің іс-әрекетін түсінбейді ал. Адамдарға тарату керек ол мәселе. Ол уақытсыз ертең шығып кетеді бекерге. Соны орып таратады десек, азанда милиция тракторларымыз бәрін апарып ұстап кеттік. Бір қандай документ көрсеткен жоқ. Әл-Фараби өндірістік кооперативі қызметкерлерінің колхоздан бөлініп шыққанына 20 жылға жоқ уақыт болыпты. Осы уақыттың 11 жылы текке кеткен жерлері бар, бірақ оны пайдалана алмай келеді. Мына 539 адам шығып кеткенбіз, бөлініп шыққанбыз. Победа өндірістік кооперативі. Өзіміз кооператив түзгенбіз. 2004 жылы сотты шешімін шығарды бұлар. Сот шешімі шыққанда Әл-Фарабидан шыққан. А біз Әл-Фараби. Өндіріс кооператив. Ана товарищество. Тоудын шығарып, бізді жерімізді көрсатқылы ішлеп алды. Бірнеше рет справка алдық. Справка алдық. Бірақ справкамыз сотқа барады, күшті жоқатады. Барады, жоқатады. Сөйтіп, 2015 жыл, қазда-қазда бүтін адамдар бәр аяққа тұрғаннан кейін,
Олар вынужден болды жерін қайтарып беруге. Сайрам аудандық прокурордың орынбасары екі тараптың өкілдерін өз кабинетінде қабылдап, мәселенің заңдылықтарын түсіндіріпті. Мұнан соң проблеманың ақ-қарасын анықтап, екі тараптың мәселесін шешу үшін бір топ мамандар 11 жылдық дауға айналған жер басына баруды ұйғарды. Өндіріс кооперативінің кет, Әл-Фараби өндіріс кооперативінің қазір 71 гектар жерін Ақсу Жеңіс деген өндіріс кооператив алған. Қазір өндіріс кооперативінің мынау соттың шешімімен 14 декабрь 2015 жылы соттың шешімімен Ақсу Жеңіс өндіріс кооперативінің жерін заңсыз деп тапқан. Қазіргі таңда бұл Әл-Фараби өндіріс кооперативінің жері деп саналады. Әл-Фараби өндіріс кооперативінің жері біздің кадастр жағын айтатын осымыз. Ал техника жағынан біз ешқандай комментарий бере алмаймыз. Бірақ бұл шешімен екінші тарап Ақсу Жеңіс өндірістік кооперативі мүлде келіспейді, өйткені олар бұл жер біздіңкі деуден таңбады. Олар мәселе жоғарғы сотта қаралып жатыр дейді. Жоғарғы сотта жібердік. Вот на днях бір 15 күнде же көріледі ол. Яске кіріп көріңіздер, осы дела жетіп кетті. Верховна көріп жатыр. Верховна көріп. Осы бұл жерге егіндіздер, өнімдіздер ектіңіздер ғой, бұл бізде екенбіз, Ақсу Жеңіс білен сомесін екілген бұл жоғышқа. Қазақстан Республикасы жер кодексінің 167-ші бабына сәйкес, егер де екеуі бір-бір тарап, екеуі бір-бірін келіспей ма, сот тәртібімен шешеді. Сот тәртібі кассациялық сот. Уже Әл-Фарабидің жері де берілген. Ақсу Жеңістің күші жойылған. Ал енді Верховный сотта, жоғары сотта қаралып жатқаны, енді ол сот тәртібімен қаралады. Материал эфирге дайындалып жатқан сәтте арнамызға Сайрам ауданық ішкі істер бөлімінің мамандары келіп сұхбат берді. Айтуларынша барлығы толық зерттеліп, заңдылығы анықталған соң шаруалар техникалары қайтарылып беріліпті. 2016 жылдың маусым айының 29 жұлдызы күні Сайрам ауданық ішкі істер басқармасына Сайрам ауданының тұрғыны Сайырқұл Бертіқұл деген азамат арызданып келді. Ол өз арызында Сайрам ауданына Қарасу ауылында орналасқан, яғни 2,5 гектар жер телімінде 2015 жылы жоңышқа еккенін, қазіргі таңда осы Сайрам ауданында Әл-Фараби кооперативтік өндірісінің қызметкерлері өздерінше билік етіп, заңсыз оның егіп қойған жоңышқасын орып атқандығы туралы арызданды. Аталған арыз Сайрам аудандық істер басқармасына тіркеліп, тергеу бөлімі мен Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 389 бабының, яғни өзінше билік ету дерегі бойынша қылмыстық іс қозғалып, осы арыз негізінде істің мән-жайын анықтау мақсатында оқиға орнына барып, оқиға орнында жоңышқа орып жүрген техникаларды істің мән-жайын анықтау үшін ақылы автотұраққа қойылған болатын. Ол күні, яғни 2016 жылдың маусым айының 29 жұлдызы күні ауданымыздың жер комитетінен және де басқа да басқарма қызметкерлерінен басы біріктіріліп, істің мән-жайын анықтау барысында оқиға орнына барып, жер кімге тиесілі екенін анықтап, қажетті техникалар егесіне қайтарылды. Қазіргі таңда сотқа дейінгі тергеу тексеру амалдары жүргізілуде. Жеңіс Әл-Фараби өндірістік кооператив өкілдеріне берілді, бірақ қай уақытқа дейін екендігі беймәлім. Мәселе өте күрделі. Іс жоғарғы сотқа өткенмен нәтижесі қалай болатындығы да белгісіз. Барлығы уақыт еншісінде. Сондықтан да тақырыпқа қайта оралатын боламыз. Кейбір коммуналдық қызмет бағасы 100%-ға дейін өскен. Дағдарыс қыспақ қалған уақытта әр тиынның есебі берілуі тиіс. Өмірзан Мелдеханов осылай дейді. Ал қыруар қаржының игерілуіне жауапты басшылар атүсті қарайтындай. Тұрақты комиссияның отырысында жұмысын сұраған депутаттар департамент басшысының теріс мінезіне куә болды. Абдырап қалған халық қалаулылары істі прокуратураның қарауына беруі тиіс деп тарқасты. Мемлекеттік құқық мәселелер және жергілікті өзін-өзі басқару жөніндегі тұрақты комиссия отырысының күн тәртібінде 14 мәселе қаралды. Облыстағы ауыс түйістің орын алуына байланысты кейбір комиссия мүшелерін жаңадан енгізсе, енді бір мәселе монополияға қатысты болатын. Бұл мақсатта Қазақстан Республикасы табиғи монополияларды реттеу және бәсекелестікті қорғау комитеті оңтүстік Қазақстан облысы бойынша департаментінің басшысы Бақтияр Аталықовты жиынға шақыртқан. Коммуналдық қызметтердің бағасының артуы мен тарифтердің реттелуі жайында ақпарат беру мақсатында. Дегенмен дайындықсыз келген басшы комиссия төрағасымен сөзге келіп, ортақ мәмілеге келе алмады. Декабрьде 15 жылдың бірінші желтоқсанынан бастап көтерілді. Биыл жылға 16%-ға көтерілді. Былтырғы қанша пайыз екенін білмеймін. Енді сізге қараңыз. Сіз жаңа сұрақ қойдыңыз маған. Жоқ, сіз сұрақ қойдыңыз, мен жауап берейін. Бұл жерде енді жауап бермей тұрсыз ғой, мен қойған сұрағыма. Неге жауап сіз кешіріңіз? Сіз прокурор емессіз ғой, сіз жаңа депутат. Мен депутаттың қойған сауалына жауап берейін. Жауап берейін де.
Сұраған нәрсеге жауап бермеді отыр. Ал ол сіз бәрін секрет қылып жаңағыдай неғып, мысалға жаңағыдай бұл кісі комиссияның төрағасы. Комиссияның төрағасының қойған сұрағына сіз өзіңізге қабылдайтын болсаңыз, қат қабылдап, тек қана прокурорға жауап беретін болсаңыз, оны бұл жерге неге келдіңіз? Аталмыш департаменттің атқаратын негізгі миссиясы тауар нарықтарында бәсекелестікті қорғау және монополистік қызметті шектеу болып табылады. Десе де депутаттық сауалға мемлекеттік құпияға жатады деп жауап бермегеннің соңы жалтарудың кейпі, әрі заңда тайға таңба басқандай көрсетілгенін айтты. Көрінеу кедергі жасау, сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес туралы заңның 12-бабының көрсетілген талаптарына орай сыбайлас жемқорлыққа жағдай туғызатын құқық бұзушылықтар болып табылатын алға тарта отырып депутаттық сауалдың жауабын 3 күн мерзімде толыққанды етіп жіберуді талап етемін деген жазылған. Мен саған сұрақ беремін. Кешіріңіз, мен жасымалы түске келдім. Мен сізбен де дос емеспін. Отырсыз. Мен сіз деп сөйлеңіз. Мен отырмын. Мен отыр деп. Сіз неге отырсыз маған? Отырмын. Неге отыр дейсіз? Рұқсат берсе сөйлейсіз. Отырыңыз деңіз. Отыр. Неге отырмын? Отырса ше. Мен кешіріңіз, мен мындай мен мындай жаңағы қорлауға шыдай алмаймын мен. Енді егер сіз менің заң бұзғанымды дәлелдесеңіз, сотқа беріңіз. Сол болса. Осылай деп жиыннан шығып кеткен шенеуліктің әрекетін түсінбеген халық қалаулылары бұл іске прокуратураның да араласуын қажет деп тауып отыр. Мұнан кейін өзге де мәселелерді талқыға салған депутаттар қаламыздағы Дінмұхамед Қонаев ескерткішінің артында салынып жатқан нысанның заңсыз екенін алға тартты. Қонаевқа қойылған ескерткіштің үстіне төніп, қазір ескерткіш көрінбей қалды. Ал ол ескерткіштен 6 метр жерде болатын здание. А мына жағынан 4,5 метр жер қосып алынған. Өзілерге жағы ешқандай мынандай жағы ондай ғимарат салуға болмайды, оған толқы уақытша ғана бір нәрсе салуға болады. Соған рұқсат берген. Ал ол капитальный жағы құрылыс салып алған. Сондықтан мен ойлаймын, жағы бұған жағы прокурор да осы біздің мына бүгінгі жағы әңгімемізден кейін прокурор да жағы құлаққа қағыс болып отыр. Қалғандар да құлаққа қағыс болып отыр. Наверное, бұл іске жағы тоқтау салатын шығар. Одан қалды судьялар да. Өйткені бұл мәселе жалпы қаланың көркіне байланысты мәселе. Десе де отырыс барысында талқыланған мәселелер бір ауыздан депутаттардың қолдауын тауып сессияға қарауына жіберілді. Оңтүстік Қазақстан облысында 2017 жылға мемлекеттік тапсырысты орындауда жұмысшы мамандығын 65%-ға арттыру көзделіп отыр. Дәл қазіргі таңда осы мәселе бойынша жоспарлы жұмыстар жасалынуда. Ірі кәсіпорындар және оқу орындарымен тығыз қарым-қатынас орналастырудамыз. Облыс әкімінің орынбасары Оласбек Сәдібеков басқарған жиында облыстық білім басқармасы бастығының орынбасары осындай мәлімдеме жасап, жағымды жаңалықтармен бөліскенді. Алайда басқосу қатысушылары келтірілген статистикаға күмән келтіріп, Ержан Бұрхановты сұрақтың астына алды. Дайындайтын колледждердің 5425-і жұмысқа орналастырып, ол 87.8% құрап отыр. Орта бұл мамандарын дайындайтын мемлекеттік колледждер 7144 білім бітіруші бітіріп, 68% жұмыспен қамтылды. Жекеменшік орта бұл мамандар дайындайтын колледждерде 7602 оқушы бітіріп, оның жұмыспен қамту пайызы 40.4% құрады. Ержан Бұрхановтың баяндамасында айтылған статистикалық мәліметтері көңілге қуаныш ұялатады. Айтуынша облыста орналасқан 90 колледждің түлектері жұмыссыз қалмайтын көрінеді. Олардың 62%-ын астамы екі қолға бір күрек табылып жатады екен. Әйткенмен бұл мәліметтерге сеніңкіремей күмән келтіргендер болды. Әсіресе жас мамандардың жұмыс берушілермен жасалынған келісім шарттарының растығы қызықтырды. Білім туралы заң бойынша бекітілген әр оқу орны статистикалық не отчет тапсырады бізге. Деген базаға электронды түрде. Сол жерде өзінің формасы бар, міндетті түрде договорларын сканировать етіп, және жұмыс берушілердің справкаларын сканировать етіп салу міндетті олар. Сол негізінде біз осы данныйларымыз сұрақтан шығып отыр.
Облыста 3-де медицина қызметкерлерін дайындайтын колледж бар. Сонда білім нәрімен сусындап жатқан мамандардың басым бөлігі жұмыспен қамтыла бермейтін көрінеді. Себебі сұраныс жоқ. Сонда яқы тігінші мамандығының қаншалықты қажеттілігі де көпті қызықтырды. Осы мамандық Шымкентке қанша керек па? Лася құралына кеше айтты, осынша дайындап жатырмыз деп. Бұның барлығының артында сұраныс болу керек. Дұрыс па? Енді 500 адамды дайындаған деген ол біздің 3 миллион халыққа ол көп емес. Тігіншіге баратын сұраныс өте көп. Себебі, мысалы, жаңағы берген карта заңдысында да сұраныс көрсетіп тұр. Тігіншіге 20 ең керекті мамандықтың тізімінде де бар тігінші. Онымен қатар жаңағы әлеуметтік жағы бар. Ол тігінші мамандығына негізі қыздар барады. Егер де дәнекерлеуші автомеханизаторлыға ұлдар баратын болса, тігіншілерге қыздарды оқыту үшін осы мамандық қажет. Осылайша 2016-2017 оқу жылына бөлінетін грант мәселесі қызу талқыға салынды. Жиын қатысушылары мемлекеттік тапсырысты орындауда ең алдымен жұмысшы мамандықтарына аса мән беру керек деп ойларын білдірді. Сонымен қатар мемлекеттік қаржысына білім алған әрбір жастың расында да жұмыспен қамтылғандығы ашық түрде көрсетілуі тиіс. Барлығы қағаз жүзінде ғана емес, іс жүзінде де іске асса деп қорытындыланды бұл басқосу. Облыстың 2016-2018 жылдарға арналған бюджеті нақтыланды. Осыған дейін 5 бірдей тұрақты комиссия отырысында егжей-тегжей қаралған мәселелер сессияда да мақұлданды. Облыс әкімі Бейбіт Атамқұлов депутаттарға алғысын айтып, алдағы уақытта да бірлесіп жұмыс жасауға шақырды. Бұл сессия өзге сессия отырысынан өзгерек. Қасиетті ораза мен 28 маусым байланыс және ақпарат саласының қызметкерлерінің төл мерекесіне тұспа-тұс келіп отыр. Осы мақсатта облыс басшысы халық қалаулылары арасындағы жалғыз журналист депутат облыстық Айғақ телеарнасының басшысы Дулат Әбішті мерекесімен арнайы құттықтады. Арамызда Әбіш Дулат отыр. Өзі қаламгер, ақпарат байланыс қоғамының мүшесі, мерекеңіз құтты болсын, ылғида шығармаларыңыз шырайлы болсын. Мұнан кейін мінберге депутат Өмірзақ Мелдеханов шығып, облыстық тексеру комиссиясының жаңа төрағасын сайлап, оны қолдауды сұрады. Нұрлан Амангелдіұлы өзінің берген өтінісіне байланысты оңтүстік Қазақстан облысы бойынша тексеру комиссиясының төрағасы лауазымынан босатылсын. Екінші мәселе, оңтүстік Қазақстан облысы бойынша тексеру комиссиясының төрағасы міндетін атқару Шалабай Сырым Исмаилбекұлына жүктелсін. Осыны қолдауларыңызды сұраймын. Айта кетейік, өңірдің қазынасы 44 миллион 363 миллионға ұлғайып, 466 миллиардты құрап отыр. Мұнан өзге білім беру саласын дамытуға жаңа 6 нысан құрылысына 30 миллион, денсаулыққа 65 миллион, ал мал шаруашылығын дамытуға 400 миллион теңге қаралмақ. Айтқандай, ауыл шаруашылық саласындағы зиянкестерді жою жұмыстарын жыл басынан қаржы бөлдіріп, оны шешу мәселесін өз орынбасары Сабырбек Тұяқбаевқа қадап тапсырды. Сондай-ақ аудан қала әкімдерінің жұмысын жандандыру қажет деген Бейбіт Бәкірұлы депутаттармен бірлесе жұмыс жасауға шақырды. Соңғы кезде мына бюджеттен шығарылған қаржы қаражат керемет бақылауда болғанын өздеріңіз көріп жатсыздар. Сіздерге сол алғысымды білдіремін. Күн тәртібіне қойылған 14 бірдей мәселенің барлығы халық қалаулыларының қолдауын тауып, нақтыланды. Ал келесі сессия отырысына төрағалық ету міндеті нөмірі 3-ші сайлау округінен Өмірзақ Мелдехановқа жүктелді. Жыл басынан бері 35 адам суға кеткен. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері ата-аналарға балаларын су жағалауында қараусыз қалдырмауларын ескертеді. Суға кету оқиғалары ең көп Сарыағаш ауданында тіркелген. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте мәлім болды. Облыс аумағында 320 су айдыны, оның ішінде 41 су қоймасы, 16 көл, 82 өзен, 181 канал бар. Жыл сайын орта есеппен су айдындарына 40-қа жуық адам қаза табады. Жаз мезгілінің бірінші айы өтпей жатып, биылдың өзінде 35 адам суға кеткен. Оның екеуін төтенше жағдайлар қызметкерлерінің көмегімен құтқарылған. Су айдындардағы жазатайым оқиғалардың барысын бөлігі оңтүстік аймағында біздің оңтүстік орын алды. Аймақтарда орын алған. Ол Сарыағаш ауданы 7 оқиға, Мақтаарал ауданында 6 оқиға, Шымкент қаласында 4-теу, Отырар ауданында 4-теу, Түркістан қаласындағы 3-теу, Ордабасы ауданында 3-теу. Қалған аудандарда бір-бір оқиғадан тіркелген.
ерзек адамдарын суға бату себептерін талқыласақ, ол мас халде суға түседі, екі оқыға тіркелген, судағы қарапайым қауызық ежелін сақтамау және білмеу оқығалары жеті оқыға тіркелді. Су айындарында қазан айы дейін әлі жазатай оқығалардың саны өсу мүмкін. Себебі біздің халықтың арасында қауіпсіздік, мәдениет дұрысталмай келеді. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті мамандарының айтуынша, адам өлімімен аяқталған оқиғалар жас балалардың қарауынсыз қалуынан орын алып отыр. Ата-ана қауымы үшін құлақ қағыс осы. Бір ғана мысал, маусымның 29 күні Шымкенттегі Қошқарата өзеніне 4 жасар бала құлап кетіп суға тұншығып қайтыс болған. Оқиға орнына барғанда анықталғаны, Павлов көшесі 2-54 пәтер тұрғыны, 2017 жылы туылған Нұрлан Балжан Жандосқызы, аталған Қошқарата өзеніне абайсызда құлап, суға батып қайтыс болған туралы хабарламыз расталды. Жеткіншектің денесі су астынан тауып алуға оңайға соқпады дейді төтеншеліктер, өйткені өзен әбден ластанған. Мысалы кешегі оқиғаны айта кететін болсам да, мысалы мен өзімді басында жүрдім ғой, суға түскен кезде біздің құтқарушыларға жаңағы жергілікті тұрғындар көп әсер етті. Жаңағы іздестіру жұмыстарына дұрыс жүргізілуіне кері ықпал жасады да. Онда мысалы құтқаруға барған адамдар, біздің жаңағы құтқарушылар балық емес қой, суға түсіп судың астынан тауып ала салады. Ол су мысалы лай, қандай су екенін білесіздер. Канал қаланың ішінде мусордың сулары. Оның ішінде мысалы техникалық қауіпсіздігін де сақтау керек. Бір адам құтқарамын деп мысалы өзінде өмірін тігіп отыр. И одан кейін жаңағы жергілікті тұрғындар көріп отыр, аппарат тұр, маскілер тұрды, маскамен аппарат келмейді дейді. Ол маска, аппарат деген суда терең жерлерде келетін нәрсе де ол. Науқанда әр адам жеке басының қауіпсіздігіне берік болғаны абзал, шұғыл түрде өткізілген мәжілістің басты мақсаты да осы. 2010 жылы іске қосылған оңтүстік индустриалдық аймағында кәсібін нәсіп етіп жатқан азаматтарға қолдау көрсетілуде. Кәсіп орындардың осыған дейін өндіріп жатқан өнімдері сұранысқа ие болып отыр. Тауарды тұтынушылар тек қазақстандықтар ғана емес, шет мемлекеттерден де сұраныстар түсуде. Бүгінгі күнде оңтүстік индустриялық аймағында 71 инвестициялық жобаны қосу көзделген. 73,7 миллиард теңгеге 61,115 жұмыс орнын ашу алдағы күннің жоспарында. Осы күнге дейін 35 жоба іске қосылып, онда 2842 жұмыс орнын өз өнімдерін қолданысқа шығарып жатыр. Бутылка банкі шығарамыз. Қазақстанның түкпір-түкпірінде тапсырыстар қабылдап, уақытысында жеткізіп жатырмыз. Оған қоса тағы да шетелдерге, мысалы жақын шетелдерге, Қырғызстан, Өзбекстанға тапсырыстар болып отыр, оларды да уақытысында орындап беріп жатырмыз. Оңтүстік индустриялық аймағында осыңға дейін өз өнімдерін өндеп саудалап келген компаниялар мемлекеттен қосымша қаржы алып, одан әрі өз істерін жандандыруда. Мәселен, автокөлік мотор майын өндіретін Hill Corporation компаниясы мемлекеттен қаржы алып, жарамсыз майды қайта өңдеп қолданысқа енгізуде. Онда бізде Қазақстанда жылына 100 мың тоннадан астам атырылатын майлар шығады. Облысымыз бойынша 11 индустриалды аймақты тиімді жобалармен толтыру мақсатында күнделікті келіссөздер жүргізіліп, жоспарлар түзілуде. Сондықтан кәсібін нәсіп етемін дегендер үшін мүмкіндіктер мол. Қадір түні мыңайдан да қайырлы түн. Қасиетті Қадір түнін қала халқы жамағат болып қарсы алды. Қалалық Абдулхамид Хаттани мешітіне жиналған жұрттың қарасы қалың. Мешітке келгендердің басым бөлігін жастар болады. Барлығы да қасиетті түнге берілетін сауаптардан, жаратқанның жомарттығынан құр қалмауға барын салуда. Біздің түсірілім тобы да жамағат ішінде болып қайтты. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Қадір түннің қадірі артқан бүгінде. Осыдан бірнеше жыл бұрын жұрт бұл түн туралы қатепкірде болып жүрген еді. Яғни қадір түнде дастархан жайып, қыдыр атаны күтетін. Ал уақыт өте келе діни сауат артып, халық бұл түні ешқандай қыдыр ата келмейтінін, сұрағандарын бермейтінін түсінді. Қадір түні қасиетті Құран кәрімде басқаша баяндалған. Бұрынғыдай жаңағы қазақтың жатына сіңіп кеткен нәрсе бар, қыдыр ата келеді деген секілді. Бұл түнде ешқандай қыдыр ата келмейді. Бұл түндерді біздер қадір кеші деп білеміз, тағдыр кеші деп білеміз. Бұл күні жаңағындай құлшылықпен, Құран оқумен, намаз оқумен өткізетін болсақ, 83 жыл 4 ай бойында біздер құлшылықпен, Құран оқумен, намаз оқумен өткізгенде сауабымыз деп еленетін түніміз осы түн екен иншалла. Біз қазір қасиетті қадір түнінің қарсаңында тұрмыз. Пайғамбарымыздың айтуынша, бұл түн аса суық та, ыстық та болмайды, әрі аспан ашық болады. Міне, куәсі болып тұрмыз. Бұл түннің аса бір ерекшелігі жер бетіне түсіп,
түсетін барлық періштелер ұсақ тастардан да көп болады. Әрі әрбір жасаған сауапты іске 83 жыл бойы жасалғандай сауап берледі. Мысалы, сіз қасиетті қадір түнде садақа берсеңіз, 83 жыл бойы садақа бергендей сауап аласыз. Қадір түнінің қасиеті жайында естеріңізге өте тәнті болғанмын. Бұл қадір түні мың айдан да қайырлы деп айтылады ғой, сол себепті осы бір мың айдан да қайырлы осынша сауапқа ие болып қалуға барымыз талпынамыз. Сол себепті қадір түнінен жылда осы қалмай күтуге тырысамыз. Бұл түнді құлшылықпен ұйықтамай өткізген пендесіне жаратушы талай сый әзірлеген. Барша тілектер қабыл болатын түнде жамағат тарауих намазын оқыды. Тарауих намазы Рамазанның әр кешінде оқылады, бірақ бұл кеш түндердің сұлтаны. Жастар қадір түннің қадірін шынайы сезініп, имандылыққа бет бұрып жатса, халқына қызмет етеріне сенім мол. Себебі отанды сүю иманнан. Апта бойына біздің арнаның тілшілері дайындаған ақпарлар міне осындай болды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.